Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге витаминдерге өте бай және де өзбек ұлтының ең сүйікті самсаларының бір түрі көк самсаның жасалу жолын көрсететін боламын. Видеоның ең маңызды жерлерін өткізіп алмаш соң видеоны мұқият соңына дейін қараңыз. Ең алдымен көк самсаның қамырын жасап аламыз. Бірінші жылы суымызды құйып, артынан тұзды, сосын 2 ас қасық сұйық майды құйып аламыз. Толық ингредиенттерді описание бөлімінде жазып қалдырамын. Сосын үстінен аз-аздан ұн салып, жақсылап араластырып, қолымызбен әдемі қамыр илеп аламыз. Міне қамырымызды дайын болып қалды. Үстіне салфамен жауып, бір шетке тындыруға алып қоямыз. Енді қамырдың ортасына жағатын майымызды дайындап аламыз. 150 грамм маргарин, 100 грамм тоң май салып, осылай ертіп аламыз. Дайын болған қамырды мен осылай 3 бөлікке бөліп алдым. Енді қамырымызды жаятын боламыз. Негізі самсаның қамырына доп-домалақ жұп-жұқа әдемі қылып жаю шарт емес, жұқалау етіп, кәдімгідей жая береміз. Міне қамырымызды жайып алдық. Жайып болған қамырымызды алып, бір шетке дастарханның үстіне төсеп, осылай жаңа ертіп алған майымызды құйып, тез-тез жағып шығамыз. Майды құйып, тез-тез жағып шығамыз, себебі ішінде тоң май болғандықтан тоң май тез тоңып қалады. Дәл осылай екінші зуаланды жайып, үстінен осылай жайып шығамыз қамырдың. Екінші зуала қамырды осылай үстінен жайып шығамыз, сосын үстінен жаңа ертіп алған майымызды дәл жаңағыдай тез-тез майымызды жағып шығамыз. Осы уақыт аралығында май тоңып қалуы мүмкін. Тоңып қалған жағдайда газге кішкене жылытып жібереміз. Жылытып, сосын қамырымызға ары қарай жаға береміз. Үшінші зуаланды дәл осылай үстіне жайып, майды да жағып шықтым. Енді видеода көріп тұрғандарыңыздай етіп, жақсылап орап аламыз. Міне осылай қамырымызды орап шықтық. Енді орап болған қамырды осылай кесіп аламыз. Осылай кесіп, қамырды морозильникке 30-40 минутқа салып қоямыз. Енді самсаның ішіне салатын салмасын дайындайтын боламыз. Салмаға пияз, картошка, шпинат керек болады. Алдын ала барлығын ашып, осылай жуып тазартып алдым. Міне пиязды турап алдым. Енді шпинаттың осылай басын алып тастаймыз да, шпинатты да орташа етіп турап аламыз видеодағыдай. Міне видеодағыдай бір келгетіп шпинаттың барлығына осылай турап аламыз. Келесі картошканы да видеодағыдай етіп турап аламыз. Мен 2 картошка қостым. Одан көбірек картошка қоссаңыз да болады. Турап алған картошкамызды ыдысымызға саламыз. Енді жаңа турап алған пиязымызды табамызға май құйып, осылай кішкене қуырып аламыз. Міне қуырып алған пиязымызды алып, жаңа турап алған шпинаттың үстіне ыстық күйге салып, осы кезде тұз бір үшін салып, жақсылап араластырып аламыз. Осы кезде морозильникке салған қамырымыз да қатып дайын болды. Видеодағыдай етіп, барлық қамырымызды осылай кесіп шығамыз. Енді кесіп шыққан қамырларымызды барлығына осылай жайып шығамыз. Міне қамырларды осылай жайып шықтым. Енді үстінен салмасын салып, барлық самсаны түйіп шығамыз. Негізі көк самсаны 4 бұрыш етіп түйген дұрыс, 3 бұрыштан көре 4 бұрыш етіп түйген ыңғайлырақ. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай 4 бұрыш етіп самсаның барлығын түйіп аламыз. Міне самсаларды осылай түйіп шықтым. Енді үстінен жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Осы уақыт аралығында пешіміз 200 градуста қызып тұру керек. Дайын болған самсаларымызды пеште 200 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Міне көк самсаларымыз да пісіп дайын болды. Өте дәмді, керемет болып шықты. Менің отбасымдағыларға қатты ұнады. Сіз де міндетті түрде жасап көріңіз. Егер менің видеом ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыз.